Аллахтөбеде қызанақ пен қиярдың жаңа сорты өсіріледі. Нақтыласақ, бұл Голландия технологиясымен венгриялықтар баптап шығаратын ультраклима көкөністері болмақ. Агроөндірістік инвестициялар форумында Қазақстан-Венгрия қоры құны 12 миллион долларды құрайтын заманауи жылыжайдың құрылысына қол қойды. Ақпарды Қазагро холдингінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Кешен кезең-кезеңмен 3 жыл ішінде салынып бітуі тиіс. Ультраклима технологиясының басты ерекшелігі өсімдіктер жартылай жабық орында өсірілетіндігінде. Қалыпты жылыжайға қарағанда оның өнімділігі 20% жоғары. Қосымша жұмыс орындары да ашылады деп күтілуде.